Мағжан Жұмабаев 1893 жылы дүниеге келген. Ол Солтүстік Қазақстан облысы, Мағжан Жұмабаев ауданында, Сасықкөл жағасында дүниеге келген. Ол көптеген өлең шығармалар жазған. Мағжан Жұмабаев, «Бұлбұл». Сайрайсың мұнды күймен жүз құбылтып, кейде аян, кейде желіс, кейде сылтып. Денені суытасың, ысытасың, тұрасың маусымдатып, кейде жылытып, құясың тәтті дауыс тамылжытып, тұрады жан жануар дәмін жұтып. У шу жоқ қарқ еткен қара торғай, ұялып әлі қайтқан кеткен жытып. Ұста сөз, мұңды дауыс басты байлар, тоқтаған шабуылынан құлын тайлар. Даусынан езілемес нәрсе бар ма? Жас төгер бойы балқып терең сайлар. Бұлбұл құс, кезінде жас кеудемде от бол, мен саған келіп ішімді жылып. Дертіме сенен ғана дәрмен болар, басқадан анық білім еш пайда жоқ. Бұл жерден ұшып кетсем, сәулем жақан, барып қон нәзік қана бір бұтаққа. Сөйлеу оған ашынырым менің жайым, көңілім елжіретпей қанат қақпа. Жүз құбылып даусыңды өрте өзегін, қызыл өртесін қызыл жалын қыл төсегін. Ойын ал, бойым балқыт, сүйдір мені, қалсын ол ойлай алмай өз есебін. Тез, бұлбұл, мұңды дауыс, сиқыр тілін, дәрменді қалың дертке сенен білдім. Қылмасаң бір мейірім соры пенден, қайғыдан қолым жетпей міне өлдім.